Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Мен Бөрібаев Айвар Қайыржанұлы, Ақсай орта мектебі қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Бүгін оқушылар, сіздердің өтетін жаңа тақырыптарыңыз Абайды оқы, таңырқа. Сабағымыздың оқу мақсаты тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсіну, негізгі және қосымша ақпараттарды анықтау, орта көлемді шығармаларды түсіну тақырыбы мен негізгі ойды анықтау. Бағалау критерийлері: берілген сұрақтарды түсінеді, сұрақтарға дұрыс жауап береді, тірек сөздерді қолданады, шағын диалогке түсе алады. Абай Құнанбаевтың өмірбаяны туралы біледі. Балалар, енді біз жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын барлығымыз мынау берілген суреттерге көңіл аударсақ, осы суреттерде не бейнеленген? Бұл суреттерге қарап, қандай ой келеді? Тапсырма: төмендегі тірек сөздерді қолданып, суреттерді сөйлетіңіздер. Жоғарыда көрсетілген суреттерді, балалар, сөйлетулеріңіз керек. Суреттерді сөйлету үшін сіздерге тірек сөздер берілген. Жас Абай Құнанбаев. Құмар болады. Синонимдік мағынасы әуес болды. Орыс жазушылары, ойшылдар, пәлсапалық, философиялық. Александр Сергеевич Пушкин. Ауыл, туған жер. Қара сөздер кітабы. Олай болса, Абай Құнанбайұлы туралы деректі фильмді тамашалайық. Абай Құнанбаев – великий поэт, писатель, общественный деятель, основоположник современной казахской письменной литературы, реформатор культуры, в духе сближения с русской и европейской культурой на основе просвещенного либерального ислама. Абай родился 10 августа 1845 года в Чингисских горах Семипалатинской области от одной из 4 жен Кунанбая, старшего султана Каркаралинского окружного приказа. Семья Абая была потомственно-аристократической, и дед Оскинбай, и прадед Иргизбай главенствовали в своем роду в качестве правителей Иби. Ему повезло в смысле семейного уюта и домашнего воспитания, поскольку и мать Улжан, и бабушка Зире были чрезвычайно обаятельными и одаренными натурами. Именно с легкой руки матери, данное отцом имя Ибрагим, было заменено ласкательным Абай, что означает осмотрительный, вдумчивый. Под этим именем он прожил всю свою жизнь и вошел в историю. Начатое в раннем детстве, приобщение к устному творчеству народа и домашнее обучение у муллы было продолжено в медресе имама Ахмеда Ризы. Одновременно он учился в русской школе и к концу 5-летней учебы начинает писать стихи. С 13 лет Кунанбай начинает приучать Абая к административной деятельности главы рода. Ему пришлось сникнуть межродовые тяжбы, ссоры, интриги, и постепенно он испытал разочарование к административно-политической деятельности, что привело к тому, что в возрасте 28 лет Абай отходит от нее, целиком занявшись самообразованием. Но только к 40 годам он осознает свое призвание как поэта и гражданина, в частности поставив под стихотворением «Лето» свое имя. Ранее он приписывал свои сочинения другу Джантосову Купаю. Значительным импульсом в раскрытии высоких потенций Абая в этот момент стало его общение с сильными русскими, с Лепой, Михаилисом, с Долгополовым, с Гроссом. Обращение Абая к русской культуре, испытавшей в XIX веке свой период бури и натиска в литературе и искусстве, оказалось тем более естественным, что в восточной традиции поэтическое слово ценилось чрезвычайно высоко. Абаю оказалась близка поэзия Пушкина, Лермонтова, Гёте и Байрона. Он в своих переложениях их на казахский тонко передавал дух переводимых стихов и адаптировал к мироощущению соплеменников. На протяжении 20 лет чрезвычайно разносторонне расцветает гений Абая. К нему стекаются актеры, певцы, композиторы, вокруг него толпится талантливая молодежь, создает социально-философское и литературное шоу. Но Абай, как властитель дум, вызывает дикую зависть, бешеное озлобление, проявившееся в самых коварных формах. Последние удары судьбы связаны со смертью Абдрахмана и Магави,
Он отверг лечение недуга и добровольно обрек себя на смерть. Он похоронен около своей зимовки в долине Чидыбай, где Чингис Гор на 60-м году жизни. Құрметті оқушылар, төменде берілген попс әдісін қолданып, сұрақтарға жауап беріңдер. Балалар, біз қандай деректі фильмді тамашаладық? Абай Құнанбайұлы жайлы не білесіңдер? Сендер төменде берілген попс әдісін қолдануларын керек. Деректі фильмнің мағынасын, мазмұнын осы попс әдісімен түсіндіріп бересіңдер. Менің ойымша, я считаю, что себебі, потому что, мысалы, я могу подтвердить это тем, что, қорыта айтқанда, в связи с этим, үйге тапсырма, қосымша ақпарат көздерін пайдалана отырып, Абай Құнанбайұлының өмірбаянына сұрақтар құрастырыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.